Қайырлы күн баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Жыл сайын өзім жабатын осы бір лечоның рецебін сіздермен бірге бөлісемін. Өте дәмді және жасалу жолы оңай бұл салат сіздердің көңілдеріңізден де шығады деген ойдамын. Видеоның маңызды бөліктерін өткізіп жібермей, соңына дейін қараңыздар және видеоның астындағы описание бөлімінде барлық құрамын жазып қалдырамын. Алдымен банкаларымыздың барлығын жуып тазалап, 4-5 минутта буға булап аламыз. Жуып тазаланған, сортталған помидорларымызды 4-ке бөліп, ет тартқыштан өткізіп аламыз. Бұл салатқа барынша етті және тәтті сортты таңдағандарыңыз дұрыс. Енді оның барлығын үлкен ыдысымызға құйып, қайнағаннан кейін, яғни қайнап бастағаннан кейін 15 минут тағы да қайнатамыз. Осы арада керекті көкөністеріміздің барлығын турап дайындап аламыз. Мен сәбізді үкіштен өткіздім, ал тәтті бұрышты қиғаштап турап алдым. Көріп тұрғандарыңыздай помидорларымыз қайнап шықты. Енді керекті дәмдеуіштерін қосып шығамыз. Мен 3 ас қасық, толған 3 ас қасық тұзды салдым. Сосын 150 грамм шамасындағы қантты салдым. Майымызды құямыз. Мен 300 грамм май құйдым. Және түйіршіктелген қара бұрыш қосасыздар, және осы арада сарымсағымызды да саламыз. Үкіштен өткізілген сәбізімізді саламыз. Өз тәбеттеріңізге қарай аздау қосуға болады. Мен бұл жерде үлкен 5 данасын салдым. 5-10 минут қайнаған соң үстіне қиғаштап туралған тәтті бұрышымызды саламыз. Салаттың құрамындағы қышқылды алу үшін қант қосылады. Дәмі сондықтан ешқандай қышқыл болмай өте дәмді болып шығады. 10 минут шамасында қайнатамыз. Және осы салатымызға ас көкті салатын боламын. Менде құрғақ ас көк, осылай құрғақ ас көкті жуып, жіппен орап салдым. Және салат дайын болғанға дейін, яғни 20 минуттың шамасында қайнайды. Және 20 минуттан кейін оны алып тастайтын боламын. Өз тәбеттеріңізге қарай балғын түрін қоссаңыздар болады. Ол да өте дәмді болады. Бұл салат өзі қоюлау болады. Егер де сізге қатты қою ұнамаса, онда сәбіз және тәтті бұрышты кішкене азайтуға болады. Енді дайын болған салатымызды алдын ала қойылған банкілерімізге салып жауып тастаймыз. Және жылы жерде толықтай суығанға дейін жылы матамен орап, толықтай суығаннан кейін өздеріңіздің банка сақтайтын жерлеріңізге шығарып қоюларыңызға болады. Егер каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қасындағы қоңыраушаны басып қосаңыздар, алдағы уақытта сіздерге шығатын жаңа рецепттер көрініп тұратын болады. Сонымен қатар каналымда басқада салаттың және консервацияның түрлерін таба аласыздар. Қақпақтарында 2-3 минутта қайнатып аласыздар және өздеріңіздің жаңағы жабатын шапқыштарыңызбен жауып тастайсыздар. Менде осы жалпы ингредиенттерден 8,5 литрдей шықты. 8 литрін жаптым және қалған жарты литрін осылай күнделікті қолданғанға алып қойдым. Егер рецепт ұнаса, лайк басып қолдап қоюларыңызды сұраймын. Астарыңыз дәмді болсын.